Еліміз үшін жанымыз құрбан. Рахмет. Қуаныштан қобалжып тұр әмбе. Еліне рахмет, мына қолдап қоршап отырған мұсылмандар жасасын, қазақтар жасасын. Қазақтарға рахмет, бізді қолдап қоршап жүрген. Кішкентай ақ еліміз, аман болайық. Басымыз аман, ден сау болсын. Бізді қолдаған кісілердің үйінде тек жақсылық, той болсын. Басқа не айтамыз? Басымыз постоянно бірлікте болсын. Сіздерге рахмет, бала шағамыздың арқасында, сіздердің арқаларыңызда оралып жатырмыз ортасына. Қазақ елде бас ием. Сұрайын деген, жалпы бұл процесс кеше аяқталуы тиіс еді. Неге бұны кешіктірді? И бұл алдын ала белгілі болды ма? Мәселен, журналистер. Оны енді бауырым, біз кішкентай адамбыз, қамауда отырдық, оны біз біле алмадық негізі. Бүгін енді сағат 3-те деген, 3-тен ертерек жасадық, оның өзінде де біз неожиданно жасады, оны білмедік. Біз қамауда отырған адамбыз, қолымыз байланып, аяғымыз байланып. Шықты еді, шықтық, әйтеуір босап шыққанымызға қуанып тұрмыз біз. Қуаныштымыз. Болды. Елімізге рахмет қой, қазақ еліне.